Биыл күзде Алматыдағы автотұрақтардың бағасы өзгереді. Оған себеп қаладағы көлік санының көптігі. Мәселен, Алматы көшелерінде күнне миллионға жуық темір тұлпар жүреді. Оларға 18 мың ақылы тұрақ қызмет көрсетеді екен. Тұрақ бағасын көтеріп көздеген мамандар осылайша автомобильдер санын азайтпақ. Дегенмен тұраққа жақын маңдағы тұрғындарға абонемент енгізу қарастырылған. Ал қаладағы автотұрақтың бағасы қаншаға өседі? Темір тұлпар тізгіндегендер не дейді? Диана Тұрлыбек анықтап көрді. Бүгінде Алматы қаласындағы автотұрақтардың бағасы сағатына 100 теңге, ал Көкбазар аумағында 150 теңге. Тұраққа төленетін төлем күзде қымбаттайды, яғни бірнеше айдан соң баға өзгереді. Алматының халқы ең көп шоғырланған аудан мен базар және сауда үйлерінің аумағында автотұрақ құны әлдеқайда жоғары болады. Автотұрақ бағасының көтерілу себебі ол біріншіден заман талабы десем де болады, екіншіден ол Алматы қаласында қазіргі таңда миллионнан астам автокөлік жүреді қаланың ішінде. Алматы қаласында ақылы коммуналдық автотұрақтардың саны 18 мыңға жетеді. Автотұраққа қою сұранысы өте көп. Сағатына 100 теңгені ауыстыру туралы, көбейту туралы қазір енді қарастырып жатыр. Ал бағаның өзгеруіне халықтың бірі келіскенмен енді бірінің көңілі толмайды. Дұрыс емес деп санаймын, өткені қала бойынша бай қарасақ көп машинелердің не положен жерге қойып кетеді өз машиналарын, өткені парковкалар саны аз, машиналар көп, қала өсіп жатыр, сондықтан да парковкалар бар жағдай бойынша тегін болған дұрыс деп ойлаймын, немесе бір тиімді абонемент жасаса жақсы болушы еді деген ойдамыз. Көтерілу керек шығар енді. Мысалға мен бүгін бірінші Алматыға бардым, ана жерге знак қойып қойған, иә бұрын әйтеуір кісілерді алып келгенде түсіріп міндіріп қарсы алуға сондай азап мүмкіншілік болған. Қазір ана жерге знак қойып қойған, тек қана парковка кіресің, штопкасын түсіру үшін заттарыменен 300 теңге. Бұл деген масқаралық қой. В принципе нормально. Айта кетейік, Алматыда бұнымен қоса жақын маңдағы үй тұрғындары үшін ақылы тұраққа абонемент енгізу мәселесі қарастырылып жатыр. Оны сатып алған көлік жүргізушісі әр сағат үшін ақша төлемейді. Ал мотоциклдер мен электромобильдердің иелері үшін автотұраққа 50% жеңілдік қарастырылса, Ұлы Отан соғысына қатысушылар мен мүгедек жандар, зейнеткерлер, көпбалалы аналар мен мемлекеттік темір тұлпар тізгіндейтін азаматтар бұл қызметті тегін алады. Сондай ақ, бұдан бұрын автотұрақтар шлагбаум жүйесімен бақыланса, енді кедергісіз жүйеге көшпек. Бұл дегеніміз көліктің кіріп шыққаны камералар арқылы бақыланып отырады. Яғни көлік кептелісін азайтуға сеп болмақ. Диана Тұрлыбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.